Жалпы қазіргі бұқаралық спортта жаңа ел, өзіміздің Елбасымыздың саясатының арқасында мына спорт жақсы даму үстінде. Соның бір бірден бір дәлелі, өзіміздің ауданда мықты азаматтар шықты. Соның мына тізбекті айтуға да болады, қанша азаматтар шыққанын. Соны мынау жастарға, көпшілік жемқорлықтан, жаңағы ішуден, жаңағы нелерден, басқа кекіл жаңағы іс әрекеттерден арылу үшін жаңа спортқа шақырамыз. Сол спортпен, салауатты өмір салтын ұстанып, сонымен айналысып, жалпы өзін шыңдап, жалпы не, жалпы айтқанда, тек қана жастар емес, соны үлкен осы зиялы қауымдармен, мысалы, көбінесе өзінің іс шараларда, жаңағы айтып отыр, бильярд ойыны бар, футбол ойыны бар, сол жерде жиналып, көбінесе осындай іс шаралар ұйымдастырса деген ойлаймыз да. Соның бір түйткілі болып, біз осы Төле би ауданының топырағынан шыққаннан кейін, өзі бізге келіп, осындай жиындар ұйымдастырып, ақыл кеңестерді айтып жүрсек, ол нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы жастарды салауатты өмір салтына шақырамыз. Спортпен айналысыңыздар әрқашанда, шыңдалып, денсаулықтарыңызға.